төлеген Өмірзақұлы, некені аяқ асты еткендерге Алланың алдында жаза бар. Неке мәселесі бұл қоғамда проблема мәселе. Қазір біз, менің тікелей өзімнің мекемем, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мен арамызда бір жақсы меморандум жасағанбыз. Соныменен жылына 4 рет имамдардың біліктілігін артыру семинарлар. Семинарға республикамызда алдыңғы қатарда тәжірибелі мамандарды тартуға тырыстық. Оның ішінде Ризабек Батталұлы, Шоқанов Сансызбай Құрбанұлы, Құрманбаев Қайрат, PhD доктор, құдай қаласа, екі кітаптың авторы, Улумул Құран, Улумул Хадистен имамдар сабақ береді. Жүсіпбеков Жасұлан деген кісіні арнайы тартып отырмыз. Шариғат мамандығы бойынша бұл кісі. Сол имамдардың жылына 4 рет өткіземіз сабағында неке мәселесін арнайы қойып отырмыз. Арнайы бір маманды тек неке үшін шақырамыз. Айтамыз, сіз некеге дайындалыңыз толық. Өйткені расында қоғамға ислам дініндегі неке деген нәрсені түсіндіруіміз керек, уже уақыт келді. Уақыт жетті осы нәрсеге. Болмаса қоғамда адамдар жақсы нәпсісімен, жастықпен, басқамен түрлі мәселелер бар. Неке талақ мәселесі қай уақытта жасалады? Айда қанша күтіледі? Исламда талаққа неге рұқсат берген? Басқа дүниеде ешқандай дінде діни ресми ажырасу ешқандай дінде рұқсат етілмеген. Тек қана исламда. Талақ деген бап бар арнай. Осы талақтың берудегі мақсаты не деген? Неге бүкіл дінде жоқ, бізде бар бұл? Неге Алла Тағала айтып атыр, мен некеге рұқсат бердім деп атыр? Әрине жек көрем деп атыр. Осы нәрселердің барлығын халыққа жеткізбей, халыққа түсіндірмей, бұл мәселені тек қана жаңа өзіңіз айтқан шақтасыз, себептеріменен күресе беру, бұл жақсы емес нәрсе. Қоғамда проблема бар, телефонменен ажырасу мәселесі бар, бірнеше әйел алу мәселесі бар. Өзі өз үйінде тұрады, әйелдер өздерінің үйлерінде тұратын мәселе бар. Исламда мүлде дұрыс емес болған нәрселер. Адамдар исламда неке деген нәрсені біледі, үйлену керек. Некеге жаңа некенің 3-4 міндеттері бар, осы нәрсені жасайсың да болды, үйленесің. Ал енді оның ішінде ар жағында үлкен жауапкершілік бар. Ол жауапкершілік исламның негіздерінде. Мына нәрсені әрбір шарттарыменен, баптарыменен, ережелерімен, қағидаларымен түсіндірмей, қазір біздің қоғамда неке деген нәрсе бар, школда жүрген, мектепте оқитын екі бала неке қият болды. Некенің жауапкершілік ерекшелігі туралы айта алмай жатырмыз, жеткізе алмай жатырмыз, түсіндіре алмай жатырмыз. Оны Құдайменен байланыстыра алмай жатырмыз, жасыратын ештеңе жоқ. Біз ана Фейсбукта бір парақша, ана жерде бір билборд жасап қойғанымыз бұл мәселені шешпейді. Сол себептен әуелі халықпенен мешіттерде жамағатпенен жұмыс жасайтын имамдардың деңгейін көтеру керек неке мәселесінде. Некеменен шүйіншілеу керек, пайғамбарымыз, сендер үйленіңдер, мен сен үмметімнің көптігімен мақтанамын. Одан кейін пайғамбарымыз үйленуде әйел менен ердің арасында бір-біріне жауапкершілік. Осы нәрселер жасалмағандағы қандай жағдайдың болатындығы туралы өте көп айтқан ғой. Өте көп айтқан. Осы нәрсені жеткізуіміз керек. Үйлену деген сөз бітті үйленіп алыңдар болды мәселе емес. Өмір оңай нәрсе емес. Оның үстіне ешқандай жағдай жоқ адамдардың 2-3 әйел алуы құштарлық мәселесі. Яғни бір әйел разы емес одан. Ол разы емес әйелдің екіншісін алады. Ол да разы болмаса, онда сені наказание ретінде үшіншісін алады. Бірақ өзінде ем апаға жоқ, ем басқа жоқ. Әйел өзінің үйінде тұрады бір әйел, екінші әйел өзінің үйінде тұрады. Арасында балалар бар. Ана адам түнде келеді, алып кетеді, әкеліп ұстайды. Ата-анасына осындай жалобы түсіп жатқан бір семья айтып жатыр. Түнде келеді, сағат 12-де алып кетеді, таңға таман әкеліп ұстайды. Әне, бұл неке емес бұл. Шариғатта бұл тыйым салынады. Бұл өте дұрыс емес неке. Адамдар мына нәрсені білу керек. Ол үшін Алланың алдында жаза бар. Жаза бар. Бір адамды ақ некеменен алғаннан кейін кез келген бір әйел сенің айтқан сөзіңе сенді. Сенің Алланың атымен берген уәдеңнің негізінде саған бүкіл намысын берді. Бүкіл ар ұятын берді. Өмірін сенімен бірге байлады. Болмаса ол адам саған мүмкіншілігің жоқ еді ғой адамға жақындауға. Сен оған сөз бергендіктен. Сен ол сөзді Алланың атымен бергендіктен, сен ол сөзді пайғамбардың сүннетінің негізінде бергендіктен, ол саған бүкіл ар намысын, бүкіл дүниесін саған арнады. Ал енді сен, маған сенің ана жерің ұнамайды, маған сенің мінезің ұнамайды, сен мен айтқан тыңдамайсың, ана сен бүйттеп айтқан, сөйттеп айтқан деп үйіне апарып тастау. Бұл өте қиын, өте қиын жағдай, өте дұрыс емес жағдай. Бұл үшін Алланың алдында жаза бар жағдай. Егер осылай түбегейлі кете беретін болсақ, қоғамда әйел адамның орны қалмайды. Қоғамда ердің ерлігі қалмайды.
сыйламайтын болады ешкім мұсылманды. Ұрпақ бұзылады. Тексіздік мәселесі бұзылады. Тексіздік, өйткені әйел екінші бір христианға тұрмысқа шығуы мүмкін. Ал сенен туған мұсылман екі балаң болуы мүмкін. Ал екі балаң христианның отбасына барғаннан кейін жағдайың қалай болады? Кішкене адам осы нәрселерді ойлану керек. Бір мәселеде бір ұнамай қалған, бір келісе алмай қалған жағдайда ажыраса салу. Сахабалардың әйелдері туралы хабар бар бізге келген. Ажыраспады ма Осман? Сондықтан шала діндарлық бұл жалпы исламға келген қауіп. Немесе ислам ғылымы және ислам тұрмысы деген нәрсе бар. Адам осына сен ажырата білу керек. Ислам ғылымы ол терең нәрсе. Ол үшін арнайы шарттар бар. Ислам тұрмысы деген бұл өте жеңіл нәрсе. Ал біздің жастарымыз, бір жақтан тек жастарды жамандай бермейік, мүмкін біз осы нәрсені жеткізе алмай жатырмыз. Адам бір адам намаз оқса, ол адам үкім беретін дәрежеге келеді. Адамдарды үйлендіріп ажырастыратын дәрежеге келеді. Ондай мүмкіншілік жоқ еді ғой кез келген. 124 000 сахабаның ішінде пайғамбарымыз 4 адамды шақырып айтып отыр. Муаз ибн Джабалды айтып отыр. Али ибн Абу Талибты айтып отыр. Абдулла ибн Масуд, Абдулла ибн. Осы кісілерді ғана айтып отыр. Ілімде осы нәрселерден кісілерден сұрайсыңдар. А болмаса 124 000 сахаба болмады ма? Пайғамбарды көрген, пайғамбардың айтуы бойынша ілім алған, оның не көрсетуі бойынша исламға келген, дүниеде мұсылман болып өткен сахаба атағына ие болған қаншама адам болды? Бұлардың барлығы сөйлемейді бірақ. Сондықтан мынандай бір түсінік қалыптастыру керек. Исламға келдің бе, тәртіп бар, сен қарапайым қатардағы мұсылмансың. Исламның тұрмысы бар, өмір сүр. Ол өте жеңіл. Ал ислам ғылымы деген нәрсе бар, ол өте ауыр, ол бір 10-15 жылмен бітпейді мәселе. Мәселе 10-15 жылмен бітпейді. Бір адам бір нәрседен бір үкім беру үшін оған терең ілім керек. Оған ыждахаттылық керек, оған сабыр керек. Имам Мубарактың мынандай бір сөзі бар. Мүштахид болу бұл Құрандағы харам және халал нәрсенің бәрін жаттап алумен бітпейді. Құранда харам, халал нәрсенің бәрін жаттадың, мен мынауың харам, мынауың халал деп адамдарға үкім бере беру болмайды дейді. Мүштахид деген сөз ол даналық деген мағынаны білдіреді. Алдыңа келіп тұрған адамға бір үкімді бергенде, ол берерден алдын, ол адам ол үкімді алғанда қоғамда бұның жеке басына және ислам үмметіне пайда бар ма, жоқ па? Осы нәрселерді алдына болжай білген адам мүштахид. Әл үкім бар, сен білесің, Құранда бар. Оны берместен алдын, мен бұл үкімді бергенде қоғамда не болады? Жақсылық болады ма? Үмметке жақсылық болады ма? Адам беріп атқан адамның жеке басына жақсылық болады ма? Жамандық болады ма? Осы нәрсені болжай білген адам мүштахид деп айтқан екен. Сол себептен мүштахидтікке жету үшін, үкім беруге жету үшін үлкен даналық дәрежеге жету керек. Неке өте қиын мәселе. Сондықтан некені жаппай оқытуымыз керек. Неке туралы кітаптар жазуымыз керек. Қазірдің өзінде бір ислам ғылым халы дегенде кішкентай бір бап, бір екі кішкентай неке туралы брошюралар. Неке деген үлкен мирас қой. Неке деген үлкен терең нәрсе қой. Осы нәрсені кішкене тереңірек жазу керек. Бір парақшамен мәселені шеше алмаймыз. Кәдімгідей жүйелі некенің баптарын, шарттарын түсіндіру керек, қоғамға ортаға алып шығу керек. Адамдардан жаппай көзсіз неке қию және талақ ажырасу мәселесінен қайтару керек. Бұл өте қиын мәселе. Бұл бүгінгі таңда біздің алдымызда тұрған үлкен мәселе деп есептеймін.